Ақтөбеде қызылша жұқтырған балалардың саны күрт көбейіп кетті. Ауруханаға сыймаған науқастар енді қосымша орталыққа жатқызылуда. Облыс орталығындағы инфекциялық ауруханаға қызылшамен ауырған балаларды қабылдамай жатқанына бір аптадан асты. Себебі мұнда орын жоқ. Бұрынғы туберкулез дертіне шалдыққандарға арналған шағала шипажайынан 80 орындық арнайы орталық ашқан еді. Оның өзі айналдырған 4-5 күнде кішкентай науқастарға толып кеткен. Сондықтан денсаулық сақтау басқармасындағылар тағы 50 адамға арналған төсек орын дайындамақшы. Қазір көрпе жастық пен кереуеттерін жеткізіп жатыр. Дәрігерлер бұрын қызылшаның жаппай таралуы тіркелмейтін дейді. Соңғы жылдары екпеге қарсы ата-аналар көбейіп, енді соның кесірі тиіп жатқанын айтады. Профилактикалық егуді дер кезінде алса, біз бұл ауру біз тоқтата алатын едік. Қазіргі таңда біз осы жағдайды ескере отырып, көрдің бізде жағдай тіркелгесін, стационарлық кереуеттер ашылды, 211 кереует, оның 91 аудандарда, 120-сы мына шағала санаториясында.